Жүректен тербеп, шамарлап бойға жаялаған. Қиуадан шауап, қисынын табып, тағыны жетіп қайырған. Olgavu 90 kızıl tel söyleyimin desin özün bil ötkürdün jüzü kestinin bizi örnegün sende Salalımaz Belgenge marjan Belmeske arızan Nadandar bahra alalmaz Kıynalma bekir tülmen jak Kola oy kola Kaynaydı kanın Aşıydı janım Mülezlerin kırgını dey Jigerlen silken Kayrat Tan bekin Dip nasihat Bergende Uyatsız arsız Saltınan Kalkıp da Getir artına Olmasın gekşel, bolsayışa köpşel, janayamayı kesip kal. Orınsız ırjan, bolımsız kılıjan, bolama dövlet nesip bol. Etsen erinbey Toyadı qarının tilinbey Atadan altau Anadan törtel Jalgızdak körür jerimi Ağayın bek köp, aytamın eptel Sözümde oğar elim jok Molasınday baksının Jalgızda kaldım tapşını Olasınday baksının Jalgızda kaldım tapşını Assalamu alaikum dostlar Kaldarınız kalay Bugün men endi Mına Tikelei tolkınğa şığu басты себеп Шығыс Қазақстанда нақтырақ айтсақ осы Өскеменде орыстың ұлы ақыны ғой енді жалпы адамзат үшін ұлы ақын деп білемін өзім Александр Сергейұлы Пушкин деген ақын болған сол Пушкиннің атында кітапхана бар
Mine bizden Kazakistan'da sol Şıgıs Kazakistan öngöründe sol kitapkananın häkimşiligi sonda kızmet atkaratın azamattardın ötünüşü menen ər ısınısı menen bugünkü tikelei efirde ötküzbekti niyetimiz var mineki. Енді ол жаңа кітапхананың кісілері ұжымы әкімшілігі жалпы негізі тікелей толқында сұрақ алмасып шығайық деп едік. Оған жаңағы мына айтылған әңгіме мен әннің дыбыстық жағынан сапасы болмайды. Сондықтан сіз өзіңіз жеке шыға беріңіз. Бірақ біз өзіміз көкейімізде жүрген сұрақты лентаңызға қойып отырамыз деген болатын. Енді жаңағы орындаған әнім бұл Абайдың сегіз аяқ деген әні өзінің бұны сегіз аяқты Абайдың сегіз аяғын бізге бұл нұсқасын жеткізген Хабиба Елебекова деген апамыз болатын. Мен тікелей сол кісінің өзінің аузынан үйренген адаммын. Енді сұрақтарыңыз болса мархабат. Жаңа айттым, біздің Шығыс Қазақстанның Пушкин атындағы кітапханасының әкімшілігінің өтініші бойынша шығып отырмын. Міне өзі де Әскерхан бауырымыз жазып қойыпты ғой. Тұрыс, Абайдың 175 жылдығына орай. Сосын енді әңгіме биыл енді мынау бүгінгі тікелей эфирді жаңа айтып отырмыз. Пушкин атындағы кітапхана Шығыс Қазақстанның ұсыныс тастағаннан кейін тікелей эфирге шығып отырмын. Әйтпесе мен өзі оқта-текте ғана шығатын адаммын ғой. Сосын енді сол әкімшілікпен енді ақылдасып және өзімде қалауым сол болды. Биыл енді жалпы өзі Абай атамыздың 175 жылдығы. Енді Пушкин мен Абай екеуі екі елдің, екі ұлттың ұлы тұлғасы болғанымен бұлар адамзат үшін бергені мол. Әлі бұлардың шығармаларынан біздің алатынымыз көп, бізден кейінгі буында ала береді. Сондықтан осы екі алып тұлғаның шығармашылық байланыс та болған бүкіл ел біледі ғой енді. Сол себепті де бір жағынан біздің қазақ ақыны Абайдың 175 жылдығы тойын тойлап өту, атап өту, жұртқа есіне сала кету деген мақсат қой енді. Сондықтан да осы бүгін кешті Абайдың әндерін арнасам ба деп шешім қабылдадым. Енді жаңа бір сұрақ көріп қалдым. Абайдың әндерінің ерекшелігі қандай деп ойлайсыз дейді Меруерт деген кісі. Әнші ретінде дейді, кәсіби әнші ретінде. Жалпы енді Абай әндері дегенде ең біріншіден өзім Абайдың ән мұрасына, жалпы музыкалық мұрасына әсер еткен екі үлкен мектеп бар деп ойлаймын. Мәдениет деп айтуымыз керек. Бұл енді қалалық мәдениет және далалық мәдениет. Ол далалық деп отырғаным ол әрине біздің өзіміздің ұлттық өнеріміз. Абай атамыз жүргегінде ұлттық өнерге жарып өскен кісі, оны менен артық білесіздер. Ал енді кейін есейе келе қалаға барады, қалада жаңағы орыстар менен алғаш жаңағы біздің елге жер аударылып келген қуғында жүрген саяси құрбан сол уақыттағы мықты-мықты тұлғаларменен кездеседі. Олардың үйлерінде болады, қонақта болады, сосын қалалық концерттерге барады. Сол жердегі енді мысалы Глинка, жаңа Гурлиев, сол уақыттағы Алябьев, Рубинштейн сияқты популярный дейміз ғой, танымал дәурені жүріп тұрған композиторлардың шығармаларын сол қаладан алғаш тыңдайды Абай. Және Абай жай ғана тыңдамайды, оны ерекше бір махаббатпен, құмарлықпен қабылдап өзі содан сабақ ала білген адам. Енді жалпы Абайдың, мен мына бір сөзді айта кеткім келеді, осы Абайдың өнерге деген құмарлығы, Абайдың өнерге деген қадір қасиеті, ынтықтығы, махаббаты бұл ерекше болған кісі.
Енді Мұхтар Әуезовтің сөзін мен айтсақ, Мұхтар Әуезов айтады, Абайға дейінгі дәуірде дейді, дәл өзінің Абайға дейінгі буында, Абайға дейінгі шақта дейді, енді дәл өзінің өнерге деген махаббатын, жаңағы ынтықтығын, адалдығын, сүйіспеншілігін анық әрі терең жеткізе білген бірде бір ақын жоқ дейді. Болған емес дейді. Мұхтар Әуезовтің сөзі бұл. Мен есімде қалған ана айтып отырмын да, сөз бе сөз кішкене ауытқуларым болуы мүмкін менде. Бірақ Мұхтар Әуезовтің айтқаны анық бұл, бұл сөзді. Сол енді қарап отырсаңыз, расында да Абай, шынымен де Абай енді өнерге ерекше құрметпен қараған кісі. Абайдың кез келген өлеңдерін, ән туралы, өнер туралы, күй туралы өлеңін алып қарасақ, содан аңғаруға болады да, мысалы, құлақтан кіріп бойдалар, әсем әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең менше сүй деп келе береді. Енді осы жерде сәл мен қазір тізгінін тарта отырып, бір ән айтып алайын, сосын ары қарата ойымды жалғастырам. Мен айтқалы отырған ән, бұл өзгеге көңілім тоярсың деген ән. Бұл әнді мен Затаевичтің кітабынан алған болатынмын. Семей өңірінің әншісі Мұхаммед Салықбет, Мұсылманқұл деген кісі. Сол кісі жеткізген, сол кісінің орындауында өлеңді қайтып қоярсың деп берген екен де бұл әннің атын. Соны енді мен жүрген жерімді айтып жүрім. Менен басқа енді кейінгі буын айта жатар, бірақ маған дейін бұл ән айтылмаған. Қызыл тіл қара көңілім оянсын, жыласын көзден жасақсын, омырауым боялсын. Әуелесін қалқасын, жылай жырлай өлгендей арттағыға сөз қалсын. Сайрада зарла қызыл тіл, қара көңілім оянсын, жыласын көзді жасақсын, омырауым боялысын. Деп келетін ән бұл. Жалпы енді Затаевичтің жинақтарында Абайға, Затаевичке Абайдың әнін жеткізген әншілердің географиялық тұрғылықты мекендерін алып қарайтын болсақ, мына Жетісу, Талдықорған жақтан көп адам жеткізген Абайдың әндерін, мына Шығыс Қазақстан өңірінен бөлек павлодарлықтар жеткізген, қарағандылықтар жеткізген,
мына семейлік үйіл екі бастан айтып отырмын, олар онсыз да біледі Абайды. Сосын енді мына солтүстік Қазақстан, Көкшетау, Қостанай өңірлерінің өнерпаздары Абайдың әнін білген. Солар жеткізген, Затаевичке солардан жеткен. Демек, бұл нені білдіреді? Бұл Абайдың сол заманда әнінің қаншалықты танымал болғандығы. Және енді бұның себебі неде деп ойлаймын өзім. Бұның себебі Абайдың ең әуелі қалалық мектеп пен далалық мектептің ортасынан жарып шығып, екеуінен де нәр алып, жаңа орыстың әлемдік деңгейдегі классикалық музыканы да тыңдаған Абай, біздің де әлемдік деңгейдегі классикамен пара-пар тұратын Біржан Сал сияқты заманның дүлдүлдері, ақан, солардың барлығының, Жаяу Мұса түгелінің туындыларын тыңдаған Абай, қадірлеген, бағасын бағалай білген, солардан үлгі өнеге алған, бойына сіңірген, сөйтіп міне екі тұтқаның ортасынан, екі тұтқаны берік ұстанып тұрып, өзі жарып шығады ғой кәдімгідей мына мәдениет арасынан, ән мектебінің арасынан. Сонда жарып шығады да, ол сол замандағы тыңдарманға бұл қызық нәрсе болды, жаңа дүние. Бір жағынан мүлдем ұлтсыз дүние деп айта алмайсың, өйткені 90%-дай мөлшері, былай елестетіп айтатын болсақ та, қазақ. Қалғаны жаңашылық болып көрініп тұрғаны, бұл бір 10% дүние. Бұл оның сюжеттеріне байланысты, оның жаңағы әуеннің интонациялық ырғағына байланысты бір жаңашылықтар бар бұл жерде Абайдың әндерінде. Бірақ негізі ол ұлттық неден алыстамаған композитор. Осы жерде бір нәрсені айта кету керек. Мұхтар Мағауиннің Қазақ тарихының әліпбиі деген кітабы бар, сонда ол кісі мынадай ойды алға тартады да, қайта-қайта айтып отырады. Есім хан болсын, Тәуекел хан, Қазақ ордасы құрылған, сол жайлы айтып келе жатты. Қай-қайсына болсын әңгіме қозғалып отырған кезде, арасында міндетті түрде осы ойды айтып отырады. Кеңес дәуірінде Қазақ тарихы жалтақ әрі жалған зерттелді дейді. Ақиқаттан аттаған адамдар кейбіреуі мәжбүрлі түрде аттауға тиіс болды деген сыңайдағы ойды жиі айтып отырады. Міне тура осы ой біздің Абайдың музыкалық мұрасына да қатысты. Кеңес үкіметінің тұсында Абайдың мұрасын мына таза ойбай қазақтық ұлттық дүниені алып шықты деп айта алмады. Өйткені қорықты, ұлт деген дүниені айтуға болмайды, сондықтан не істеді? Абайдың қазақ әніне енгізген жаңашылдығын, реформаторлығын, барлығын жылы жауып қойды да, орыстың әлемдік классикалық музыканың ығына жығып бере салды. Абай содан көшірген, соған ұқсайды, анау-мынау деген сияқты бір таяз пікір айтатын, қазіргі соның салдарынан осындай таяз пікір жүр елдің арасында. Ашын мәнісінде ол олай емес. Абай, мысалы бұның дәлелі ретінде қазір бір ән айтай, Сұрғылт тұман дүмбір күп деген әнді. Осы әннің тарихын айта кетейін. Бұл жалпы өлеңнің тарихы 1892 жылы жазылған өлең, 909 жылы алғаш рет Абай жинақтарына енген өлеңі, мәтіні. Әуені тәуелсіздікке дейін тыныш жат. Ешкім тиіспеген, ешкім білмеген бұны. Бұның әуенін тірілуге себеп болған кісі, бұл Ниязбек Алдажаров деген аягөздік ақсақал болды. Сол ақсақалдың орындауында бізге үн таспада сақталынып жетті. Ол үн таспаны сақтап қалған, және оны жаңғыртып отырған Сәуле деген сол кімнің Ниязбек ақсақалдың қызы, ал міне сол қызы өзі артынан кәдімгідей әкесінің мұрасына шырақ алып түсіп, кәдім көзінің ағы мен қарашығындай қорып, қалай да осы мұраны жеткізуім керек деп сақтап отырған, сөйтіп ол кісі Медғат Құлжанов деген кәсіпкер адам тапқан. Сол кісіге тапқанда енді кәсіпкер адам бала күннен бірге өскен кісілер ғой, енді сол Медғат ағамызбенен жаңағы Сәуленің әкесі Ниязбек ақсақал екеуі
dost болган, аралас болган кисилер сол кеңес үкмөтүнүн тусунда эсик терезелердин баарын жауып алып, Абайдын Шакарымдын әндерін айтатын болған екен. Сонда Медіғат ағаның әңгімесі болды. Мен төсектің астына жатып ап, біздің барлығымыз төсектің астына тығып қоятын дейді. Сол жерден тыңдаңдар. Егер біреу-міреу көріп қалып, жаңа шолақ белсенділер бар ғой, егер естіп қалса, алса бізді алып кетсін, сендерді көрмей ақ қойсын деп. Сөйтіп жасып сол бала күнгі жаңағы не есімде қалыпты деп айтып отырады әкесінің туралы әңгімеде. Сонда жаңағы Сәуле кейінден осы Медіғат ағаны тауып алып, осы хабарласып, мына әкемнің записі қалған, осын жаңартайық дейді. Медіғат аға енді меценат кісі, оқсын қолында қаражат бар. Сосын бұл кісі шетелдік мықты-мықты мамандарға ана Ниязбек ақсақалдың дауысын тазартып алады да, сөйтіп оны Алтын Қорға өткізеді, Қазақ радиосына береді, дискі қылып шығарады, мұрағаттарға енеді. Мен сол Ниязбек ақсақалдың орындауындағы нұсқадан осы әнді үйреніп айтып жүрмін. Сосын мың ән деген антология шықты ғой қазақтың 2009 жылы. Сол кезде осы Ниязбек ақсақалдың орындауында бергіміз ақ келді, бірақ әлде де болса да сапа жағынан кішкене қалыс қалып жатты. Сосын амалдың жоқтығынан бұл әнді кейінгі жас әншілерге орындауға бөліп-бөліп бердік. Соның бірі Талғат Әбуғазы болатын. Талғат Әбуғазының орындауында осы Сұрғылт тұмандың бүркіт деген ән мың ән жинағына кірді. Ал енді жаңағы бұл негізі аударма. Александр Дельвик деген ақын болған, соның өлеңі бұл. Содан аударылған, бірақ Абайдың абайлығы міне тағы да бір данышпандығы, ғұламалығы осы тұста көрінетті Абайдың. Бұл мысалы жаңағы кімде Дельвектің жинағында түп нұсқада оқиға ер адам, есейген ер адам жастық шағын еске алып отырады. Сол жастық шақтағы қателеріне күйініп, тілін тістеп, былай айтқанда ашынып отырады. Сосын сол өзегі күйіктен өртеніп отырған соң не істейді ол? Өзіне айтады, іш, сен ішкенде ғана қайғыдан арыласың деген дүниені айтады. Ал енді Абай осыны тура осылай аударатын болса, Құдай бетіне аулақ қылсын бар ғой, біздің қазақ алқаш болып кететін еді онда. Абайдың абайлығы осы, Абай жаңағына жылата бермей, қайғырта бермей, араққа ұмтылдыра бермей, әрі жаңағы жас жігіттің ересек ер адамның жастық шағындағы аңсап сондағы қателігіне күйініп отырған сәті ғой енді түп нұсқада. Ал Абай ол жастық шақта ер азамат неге күйінеді дегенді ақырын ғана бере қояды. Ол жігіттің күйігі махаббаттан болған шығар деген оймен топшылап, Абай бұны аударғанда махаббат қалып кептірейді. Сосын махаббаттың қайғысынан сен батып кетпе дейді, өзіңді өзің жоғалтпа, есіңді жи, әйелмісің жылама, тәуекел қыл құдаға дейді. Өлең айт, үйге қайт дейді қайырмасында. Жаңа ана кісі де мысалы Дельвикта пей деп, пей о брат молод дейді да. Ал сонда Абай пей демейді, Абай айтады, өлең айт, үйге қайт, әйелмісің жылама дейді, тәуекел қыл құдаға дейді. Осы жаңағы Дельвиктің осы әніне Глинка деген атақты орыстың композиторы бар, сол кісі ән жазған. Ол заманында өте танымал ән болған. Тіпті бүгінгі таңда ол әнді танымалдылығы соншалықты орыс халқы халық әні деп айтады. Негізінде ол Глинканың әні. Бірақ енді қарап отырсаңыз, Глинканың әні мен Абай оны тыңдаған, бірақ Абайдың әні екі бөлек нәрсе. Абай жаңаша және қазақ табиғатпен береді. А Глинка нағыз орыстың рухымен береді осы ойды. Ал Абай аударғанда да
kazakı tüsünükpen, kazakı süzgüden ötküzüp barıp, kazakı dünya tanım boyunca kazak halkına ısınabildi. Şimdi ben gazır osu Sorgul Tuman Dım Bürküp degen әнді орындап берейін газ. Бұл Абайдың Сұр бұлт тұман дым бүркіп деген әнінде бұл жаңағы айтып отырғандай Абай Глинканың әні мүлдем басқа. Оны Глинканың әнін осы әнмен YouTube-тан қарауға бола ма екен білмеймін енді. Мен енді бала күнімде әйтеуір есімде енді бала мектепте оқығанда біз осының бәрін өткенбіз. Абайдың табиғаты, Абайдың әні, бағанағы ең әннің алғашқы басындағы сегіз аяқ. Сосын кейінгі өзгеге көңілім тоярсың. Міне осы сұрғылт тұман бүркіп, дым бүркіп. Бұның барлығы бір адамның қолтаңбасы екені анық көрініп тұр ғой. Енді жаңағы Мұхтар Мағауиннің ойына оралатын болсақ, айттым, Абайдың шығармашылығына, музыкалық мұрасына біз таза көз қараспен, кәдімгі шынайы, адал, мына тәуелсіз замандағы қазақтың азат көз қарасымен қарауымыз керекті. Өйткені кеңес дәуірінде Абайдың өкінішке қарай жаңашылдығын, реформаторлығын мойындағысы келмеген адамдар да болды. Мойындаса да, бірақ амалдың жоқтығынан бұғып жүруге тура келетін дейде жағдай болды ол сәтте. Сондықтан енді міне осы тойдың қарсаңында менімше Абайдың шығармашылығы жан жақты дәріптелу керек деп ойлаймын. Абайдың әнінің кереметтілігі Абай әнге жай ғана бір көңіл көтеретін жеңіл-желпі құрал ретінде қарамауында. Абай өзі композитор ретінде, өзі ойшыл дана ретінде мына жұртқа өзінің ойын, мына айдай әлемдегі қазақ көрмеген
жаңалықты естіп білмеген дүниелердің барлығын осы қазақ ортасына ән арқылы жеткізуге тырысқан адам. Сөйтетті ол мына әнге терең мазмұн таным беретті. Әнді мына ағартушылық құрал ретінде қабылдап, сөйтіп әннің маңызын тіпті одан сайын көтерген адам бұл кісі. Абай. Жаңағы айтып отырған сұрғылт тұман дүмбіркіп сияқты әндердің вақиғасы қазақ даласында болған жоқ. Татьянаның әні, Татьянаның сөзі дейді. Бұл да мысалы Пушкиннің Евгений Онегин жаңағы поэмасынан бірнеше үзінділерін аударады. Мысалы сол поэманың ішіндегі аудармалардың бір бөліктері бұлар. Енді жігіт сөзі, қыз сөзі дейді. Сосын мына жаңағы Татьянаның өзін Онегинге берген жауабы, Онегиннің жауабы деген сияқты нәрселер. Бұл дүниені Онегин туралы вақиғаны біздің қазақ білген емес, сосын Абай арқылы біліп отыр. Абай өзі аударып, оны енді құр жай өлең ретінде жұртқа таратса, ол болмайтын еді. Әсерлі болмай қалады. Әрі кетсе бір өзінің төңірегінде ғана адамдар біле жүрер. Ал оған ән жазып, өзінің махаббаты аяққа тапталған сұлу қыздың атынан арыз ретінде жіберсе ән қылып, онда қалай болатын еді? Ол міне сондай ниетпенен жібергеннен кейін бүгінгі таңға дейін Татьянаның әлі күнге дейін айтылып келе жатыр да. Мысалы сахнадан түсіп қалған жоқ. Және бұл бір жағынан кеңес үкіметінің де идеологиясына оң жамбасынан келген туынды деп айтуымыз керек. Өйткені кеңес үкіметінде де бізге не істеді? Бізді амал жаңағы ақырындап орыстандыру саясаты жүрді. Одан кейін жаңағы біз әлеуметтік теңсіздік, әйел теңдігі деген дүниелерді алдыға шығару арқылы мына Татьянаның жаңағы аяққа асты болған махаббатында мына қыз баланың махаббаты осындай аяқ асты болды. Ана есер соқ Онегин деген оған қарамай кетті деген сияқты мына осындай түсініктер қазақтың қыздарының арасында да болып жатыр деген дүниені оятқысы келіп, енді бізде де болды ғой, жасыратын жоқ, бірақ көп емес. Жаңағы қыздарды малға сатып алып кеткен сияқты дүниелер болды, енді оны неменеге жасырамыз? Бірақ ұлттық ұстаным сияқты қылып алып келді ғой орыс кеңес үкіметі. Бізді солай құртуға тырысты. Енді тіпті мысалы Жәңгір ханды жексұрын хан қып көрсетіп жүрді ғой, бір ғана Махамбеттің хан емессің, қасқырсың, қасалбасы, басқырсың деген өлімнің арқасында Жәңгір ханды жек көріп өскен қаншама ұрпақ жүр қазір. Шын мәнісінде Жәңгір ханға өңіліп қарасаңыз, Жәңгір хан деген өте мықты, Махамбеттен асып түскен данышпан ғұлама адам болған, заманын озық ойлы адам болған, алдыға қарай ойлай білген, бүкіл сол өзінің тұсындағы қазақтарға жағдайын жасаған адам. Енді бірде бірге айтып кетіп жатырмыз ғой, енді сол жаңағы Абайдың әндеріне қайтадан оралайық. Жалпы біздің Абай атамыздың әнін Абайдың шығарған әндерінің ең алғашқы орындаушысы ол Әлмағамбет Қапсәләмұлы деген әнші кісі болған. Сол Әлмағамбеттің ауызы арқылы бүкіл елге Абайдың әні тарап отырған. Соған қарағанда Әлмағамбеттің әншілігі бір ғажап болса керек. Өйткені анау мынау адамның әнінен шыққан ән, адамның үнінмен аузынан шыққан жаңа орындауындағы әнді кім көрінген әншінің орындауындағы әнді қабылдай бермейді ғой адам деген. Өзі бір мықты адам ғана жеткізе алады да, әншілігі шебер адам ғана өзінің әнін екінші біреудің ыңылдап айтып кетуіне қол жеткізе алады. Соған қарағанда мен ойлаймын, Абай
оң солын парықтап терең ойлайтын адам, оның үстіне талғамы терең, Әлмағамбетке айтқызуы бұның астарында осындай дүние жатыр ма деп өзім ойлаймын. Шын мәнісінде Әлмағамбет ол әнші болған сияқты. Сол Әлмағамбет арқылы тарайды, сосын Абайдың төңірегін деген Шәкәрімнің өзінің деп деп ән айтатындығы болды. Әсеттің Найманбайұлы ол бір ұлы әнші болды. Бұл Дүлдүл, Уәйіс Шондыбайұлы деген атақты әнші композитор болды. Ол да ғажап әнші болған кісі. Өзінің жаңағы ұлдары, немерелес, туыстас, барлығы төңірегінде Абайдың әншілер болды, өнерлі азаматтар. Солардың барлығы осы Әлмағамбеттен үйреніп алып, сосын өз ортасында таратып жүрген. Ал енді Абайдың әндері хатқа түсіп, енді Затаевичке түсті, Брусиловский, Ерзакович, бұлардың барлығы Абайдың шығармашылығына қызыққан ғалымдар, және әрқайсысы теңізге тамған тамшыдай болса да Абайдың музыкалық мұрасына септігін тигізген жандар. Мысалы, Дернов деген болды, Чумбалов, сосын жаңағы Ахмет Жұбанов, өзіміздің Талиға Бекқожина, бұл кісілер міне Абайдың музыкалық мұрасына тереңнен үңілген кісілер болатын. Осы кісілердің басым көпшілігі енді нотаға түсірген әндеріне қарасақ, Жүсіпбек Елебековтің есімі жиі аталады. Ал Жүсіпбек Елебеков ол түпнұсқаға бір табан жақын адам деп есептеймін өз басым. Неге десеңіз, өйткені Жүсіпбек тікелей Әлмағамбеттің өзінен ән үйренген адам. Міне біздің әншіліктің шежіресі қайда жатыр. Демек, бүгінгі таңдағы айтылып жүрген әндер ешқандай жаңағы бұрмасыз таза қалпында жетіп отыр Абайдың әндері. Абай өзі Әлмағамбетке үйретсе, Әлмағамбет Жүсіпбек Елебековке үйретіп отыр. Жүсіпбек Елебеков өз кезегінде Жәнібек Кәрменов, Мәдениет Ешекеев, Қайрат Байбосынов сияқты ұлы әншілерге жеткізді. Ал ондай ұлы әншілер өздерінен кейінгі буынға, яғни мына біздерге аманат етіп жеткізді. Қайрат ағамыз әлі күнге дейін айтып келе жатыр мысалы Абай әндерін. Мен өз басым Санаға Бейіп деген Жүсіпбек Елебековтің шәкірті болған, сол кісіден Абайдың әндерін түгел сол Санаға ағамнан үйрендім мен. Енді Абай атамыздың тағы бір әнін айта кетейін. Қандай әнін айтсам екен? Атанаға көз қуаныш деген әнін айтып берейін Абай атамыздың. Атанаға көз қуаныш деген әні бұл Абайдың өзінің ұлы Ақылбайға арналып шығарылған ән. Енді Ақылбай жастықтың жалыны менен, әсері менен, кішкене есерлікпенен, серлікпенен жүріп, мынау өзінің Құдай берген талантын елемей, соны бос дүниеге жұмсауға құмар болған екенді. Соған Абай ренжіген. Сол ренжіген кезде жаңағы өзінің баласына айтқандағы осы ән менен жеткізген ғой енді ренішін. Сөйткен Ақылбайыңыз негізінде мысалы қазір әнді айтып алайын, сосын мен айтам арға. Негізі міне сол Ақылбайға арнап шығарған әні. Жасында күтті дәметті, не бітті? О, қытарсың молда ғоны, үйретерсің әр
көрмеді. Еркелеп кетті, ер жетті, бос көтті. Ата көңілі жан баса бір, артық өнір шықпаса, ел танымай, үй танып құр, шаруасыны да ұқпаса. Үміт қайда абайла, не пайда? Сөйер олың болса сен сүй, сөйенерге жарар ол. Сүйкімі жақ құрмасыл бей, сүйретіліп өтір сол. Жасында көтті, дәметті, бос көтті. Табылмас қайла, ой байыла, не пайыда? Үміт қайда байла, сон ойыла. Деп келетін әні бұл Ақылбайға арналған Абай атамыздың әні. Жаңағы енді серілікке тым қатты беріліп кетпе, Құдай берген талантыңды, ата-анаңның үмітін ақта деген сияқты айтып отыр ғой. Енді дәл осы әннің осы ән арқылы да біз жаңағы Абайдың әнді ағартушылық құрал екендігін солай пайдаланғандығын одан сайын түсінуге болады да, мысалы. Және кейінгі мына бізге де бұл сабақ, мысалы, жаңағы әннің өлеңіне үңіліп отырсаңыздар, қандай енді ата көңілі жан баса бір, артық өнер шықпаса, ел танымай, үй танып құр, шаруасында ұқпаса дейді, мысалы. Өлеңі ғажап қой, сүйектен өтеді сөзі, танымы терең. Міне сөйткен, бірақ сондай Ақылбайдың өзі артына ғажап ән қалдырған кісі. Ақылбайдың әні деген ән бар. 10 минуттың ішінде домбыраны қапаш-құпаш сілтеп жіберіп, ойын оңды-солды жүгіртіп жіберген кезде Ақылбайдың әні деген ән шыққан. Бұл жаңағы Тұрағұлдың келіншегін алуға Матай еліне бармақ болады сол кезде. Әлмағамбет келіп, Ақылбайға айтады, ана ағаңның құдалығына бара жатырмыз. Енді ол уақытта жаңағы қоржын өлтірі мал дегеннен бөлек солардың қатар қой енді. Тың ән алып бару дәстүрі болған қой. Өкінішке қарай ол ұмытылып қалды. Сол дәстүр тың ән, жаңа ән, қазақы нақышта шыққан ән болу керек. Сондай әнді алып, енді бару керек, ол не істейді? Сосын жаңағы Ақылбайға келеді, Ақылбай оқта текте осы ән шығарып, Әлмағамбетке үйретіп жүрген ғой, соны бір ән тауып, әлекең бер деген соң деп басталады бұл ән. Осы ән кейіннен Ақылбайдың осы әні Қайрат ағамыздың орындауында Қыз Жібек кинофильміне алынады. Сонда пайдаланылған Қыз Жібек киносын көрген болсаңыздар, білесіздер бұл ән. Әуені құлақтарыңызға келеді сол кезде. Енді әңгіме айналып келіп қайтадан Абайдың әніне соғамыз. Бүгінгі тақырып негізінде әннің де естісі бар, есері бар деп алып отырмыз. Жалпы енді мен тікелей толқынға шығып отырғандағы басты себебім, жаңа айтып өттім, Шығыс Қазақстан өңірінің Александр Сергеевич Пушкин атындағы кітапханасының әкімшілігіменен, сол кісілердің өтінішіменен, ұсынысыменен тікелей эфирге шығып отырмын. Сондықтан енді
кітапхана Пушкиннің атында болғандықтан Пушкин мен Абай екеуі шығармашылық тығыз байланыста болды деп ақылдаса келе бәріміз осы Абайдың музыкалық мұрасына қатысты кеш жүргізсек деп шешім қабылдадық. Ал енді жаңа осы бір жақсы дүние айтайын деп тұрдым. Ойдан шығып кетеді. Ой деген бір ұстатпайтын бәле ғой. Мына жаққа бір сұраққа бір үңіліп қояйын арасында. Мүмкін бір сұрақ арқылы есіме түсіп қалуы мүмкін. Ох, міне Абай әндері мен халық әндері арасындағы үндестік қандай дейді. Мынау тамаша сұрақ. Әндерінің тарихын айтып отырдыңыз дейді. Айтып отырмын ғой енді тарихын. Жаңа Сұрғұлтты мамандым бір күпті айттым. Аударма осылай осылай деп. Өзгеге көңілім тоярсың деген әнін жаңағы қағаз бетінде қалып қойған оны нотаға нотадан алып шығарып айтып жүрмін қазір. Мың әнге де енген бұл ән. Сосын енді өзгеге көңілім тоярсың деген осы әнге қатысты бір нәрсе айта кетейінші. Бағана айтайын деп ұмытып кетіппін де. Қай заманда да теріс ойлайтын адамдар бұл бола береді ғой. Қоғам болған соң, адам болған соң неше түрлі пікір болады. Қазір мысалы 19 миллион біз ба, 19 миллион пікір болады қазақтың деген сияқты. Сол ертеде дінге қатты беріліп кеткен ара тұра адамдар болған. Бірақ ол көп болмаған қазіргідей. Бұрын болған мысалы Есқали сопының ана Қашағанның Есқали сопыға айтатын домбыраны арам деген кезде берген жауабын білесіздер ғой. Ол сол дәуірде болған оқиға. Міне тура сондай оқиға Абайдың да алдынан кезікті ма деп ойлаймын. Өйткені мына біздің Шығыс Қазақстан өңірінде ән айтшы дегенді өлең айтшы деп айтады. Өлең деген бұл поэзия емес. Ән айтшы деп мысалы басқа жақтарға барсақ ән айтшы дейді ғой, бір әуде дейді. Бізде мысалы Шығыс Қазақстан өңірінде өлең айтшы дейді. Соны Абай өзінің өлеңінде айтады. Туғанда дүниесігін ашады өлең мен жер қойнына кірер денең. Енді осы мына жаңағы өзгеге көңілім тоярсың, өлеңді қайтып қоярсың деп тұр. Бұл Абайдың алдынан шыққан құсайт. Абайға біреу келіп ән қарам, анау қарам деген сияқты әңгімені айтты. Соған Абай қарсы тұрып, соны мына өзгеге көңілім тоярсың, өлеңді қайтып қоярсың, оны айтқанда толғанып іштегі дертті жоярсың. Өлеңнің қадірін, құдіретін осылай оқу керек деп айтты ма деп ойлаймын да. Тым жаңағы шолақ ойлап діннің соңынан кетіп қалып ән күй қарам деп кетпеңдер дегенді кейінгі буынға ескертті ма дегенде өзімнің бір топшылауым бар енді. Ал енді Абайдың әні менен халық әндерінің қандай ортақ тұстары бар болғанда, мысалы орыстың халық әні бәріміз білетін. Ой мороз мороз тарарирара тарарарарара тарирарара. Бұл міне қарапсаңыз қып қызыл орыстың интонациясы. Ал Абайдың әнінде қазақ еш жоқ мұны жерде. Ал Абайдың әнінде мысалы алыстан сермеп жүректің тербеп шымырлап бойға жайылған қиядан шабып қисынын табып тағыны жетіп қайырған толғауы 90 қызыл тіл сөйлеймін десең өзің біл. Бұл жаңағы орыстың әніндегідей ырғақ біркелікті жүрмейді. Қазақ әндерінің әндеріне тән ырғақ деген толқып отырады бізде. Бір тұтастық жоқ, тегіс жүрмейді. Мысалы Біржан Салда атедай ау бұл әнімінің жонын балдай алғандай сұлу жоны өрім талдай толқып отыр. Адамның көңіл күйін
әуенді қобылтып, ырғақты бір жылдамдықты бір арттырып, бір бәсеңдету арқылы адамның эмоциясын, жай-күйін шайқап жібереді. Біздің қазақ әндері сондай. Міне, бұл Абайдың әндерінде сақталған. Енді ол сақталу заңды дүние. Өйткені ол бір жанды тыңдаған адам, ол жаңа айтып отырмыз ғой, енді өзіне дейінгі, өзінің тұсындағы кәдімгі әнші композиторлардың барлығын тыңдаған, соған мән берген адам. Енді Абайдың күйлері туралы дейді, күйлерін қазір. Енді Абайдың жаңағы мен жаңа өзгеге көңілім тоярсың деген туралы соны айтқан кезде мынадай бір және бір ой есіме түсіп жатыр да. Мысалы Ерзакович та жаңағы Ордабаева, Брусиловский, Ерзаковичтер осылар айтады. Абайдың жалпы 50 мен 70-тің арасында ән шығарған дейді Абай. 70-ке жуық әні бар дейді. Осы үшеуінде үш түрлі айтылады. Бірақ өкінішке қарай енді ол 70-ке жуық әннің қазіргі таңда ел арасында айтылып жүрген бір 10-нан астамы ғана айтылып жүрген шығар. Енді мысалы көзімнің қарасын білмейтін қазақ жоқ, айттым сәлем қаламқасты білмейтін қазақ жоқ, жел үстінде жарығайды білмейтін қазақ жоқ, сегіз аяқтың бірінші нұсқасын білмейтін қазақ жоқ мысалы. Осы ең танымалы негізі осы төртеуі. Одан кейін мына жалпы өнер ортасында танымал әндері, бұлар жаңағы өз өлеңді айтып қоярсың деген өзгеге көңілін тоярсың. Сосын мына сегіз аяқтың екінші нұсқасы, сұрғылт тұман дымбыр көп қақтаған ақ маңдайлым дегені бар. Ақ күмістей кең маңдайлым дегені бар Абайдың өнер ортасындағы адамдар білетін, әуенін білетін әндер. Қараңғы түнде тау алқабын бар мысалы. Ал жалпы популярный әндері осы негізі сегіз аяқтың бірінші нұсқасы, қаламқас, көзім қарасы, жел үстінде жарығай, қараңғы түнде тау алқып. Қалған әндерін музыкалық сауаты бар және музыкамен қарапайым адамдардан гөрі ерекше қызығушылық танытып, соның соңына түсіп жүрген адамдар ғана ізденіп біледі қалған әндерін. Ал енді тіпті мына қағаз бетінде қалып қойған әндер бар. Оны енді мына әншілердің арасындағы әншілер ғана біледі, көп адам біле бермейді. Енді жаңағы 60-қа мына 50-ден астам 70-ке жуық әннің арасында өкінішке қарай мынадай кеңес дәуірінде шыққан жарық көрген, кәдімгі популярный болған композиторлардың да әндері телініп кеткен, Абайдың өлеңіне жазылған. Мысалға, алысқа бармай қойық өзіміздің Семейде, Абайдың әні деп айтылады, өзгеге көңілім тоярсың. Негізі ол Әбілқат Еспаевтың әні. Өзгеге көңілім тоярсың, өлеңде қайтып қоярсың, оны айтқанда толғаны, іштегі дерт тау жоярсың, деп келетін. Бұл Әбілқат Еспаевтың әні. Ал бұны да біздің жаңағы кейбір білмейтін адамдар сол Абайдың әнінің жинағының ішіне қосып жіберген. Сосын екі нұсқасы бар деп қосады. Екінші нұсқасы өлеңі болса, бірақ негізгі әні бұның бұл Сыдық Мұхамеджановтікі еді. Бұны академиялық опералық әншілер жақсы айтады. Мысалы, өзгеге көңілім тоярсың, өлеңді қайтып қоярсың, оны айтқанда толғанып, іштегі дертті жоярсың. Сайрада сарала қазалтын, қара көңілім оялсын, жыласын көздің жасақсын,
Омырауым боялсын деп келетін нұсқа. Бұл негізі Сыдық Мұхамеджановтікі, бірақ өкінішке қарай кейбір Абай әндерінің жинағында, кейбір ән жинақтарда осыны Абайдың әні деп тиіліп жіберген. Осындай қателіктер көп. Бұның барлығын біз аршуымыз керек, ашып зерттеуіміз керек. Міне, жаңаша ойлап, жаңаша көзқараспен қарауымыз керек деп отырғаным осы. Ақиқатқа жүгіну керек. Әрі Абайдың Абай анадан көшіріп алған, мынадан алған деген әңгімен емес. Керісінше, Абайдың жаңалығын айтуымыз керек. Абай ешкімнен көшірген жоқ. Абай үлгі ретінде өзіне алдыңғы буын жаңа таңсық дүниелерді, әлемдік деңгейдегі дүниелерді тыңдап, әрі соны қабылдап, одан өзі нәтиже шығара білді. Бірақ қазақ өнеріне үлкен бір жаңашыл леп алып келген композитор Абай шындығында. Біз осыған баса назар аударып, осы тұрғысынан зерттеуіміз керек Абайдың музыкалық мұрасын. Кез келген дүниеге әрине бір түрткі болады, бастау болады, бірақ Абай бас аяғын бас көзсіз көшіріп ала салған жоқ. Үлгі тұтты, бірақ өзінің ақыл парасатыменен, ұлттық ойлау жүйесіменен қортып халыққа баға жетпес туындыларды ұсынған адам. Енді Абайдың күйшілігі туралы, Абай өзі енді шүшекті домбырада ойнаған адам, өзі ептеп ыңылдап ән айтатын кісі болған екен. Енді ән айтпаса бұндай әндер шығармайтын еді негізінде. Одан кейін күйшілігі енді орташа деңгейде болған адам ғой енді. Бірақ әдемі-әдемі әуендерді, күйлерді тудырған кісі. Оның күйлерін енді негізі Абайдың тұсындағы күйшілер, өнерпаздар, сосын Абайдың еліндегі ақсақалдар болып, солар арқылы да жеткен Абайдың. Мысалы, Жұма Күлбай деген ақсақал болған, Шәкір Әбенов деген ақсақал болған мысалы. Сол кісілер арқылы Абайдың әндері, күйлері кейінгі ұрпаққа жетті. Содан кейін Абайдың күйлеріне ең алғаш болып ден қойып зерттей бастаған және жарыққа шығарған мына Алталашқа жарық қылып, мына эфирден, радиодан, телевидениеден хабар таратқан. Бұл кім? Уәли Бекенов деген ақсақал болатын. Сол кісі осы Абайдың күйі туралы хабарлар жасап, оны шамашы келгенше дәріптеп кеткен. Қазір сол кісінің арқасында, міне, сосын Жарқын ағамыздың арқасында марқұм. Қаншама біздің жас өнерпаздар, Нұргүл Әкім Қожина деген апайымыз болды, қайтыс болып кетті. Сондай азаматтардың арқасында Абайдың үшшекті домбырасындағы күйлері сақталып, шертіліп жүр қазір. Қазір мысалы Рүстем Дүркенов деген ініміз бар, бауырымыз. Сол інішек ініміз жақсы. Осы қамқорлықпен және салғырттықпен емес, бір керемет бір сондай бір ыждағаттылықпен атсалысып жүр. Әрі терең өңіліп жүр осы үшекті домбыраға қатысты және Абайдың мұрасына қатысты. Келген кезде мен осы Рүстем Нұркен бауырыма рахмет айтқым келеді. Енді Мұрат Абуғазыға екі бастан Алла разы болсын. Ол кісі өйткені Мұрат Абуғазыда Абайдың күйлерін кәдімгідей таспаға жазып, диск шығарған, алтын қорға өткізген, үшекті домбырада да ойнап, қосшекті домбырада да ойнап, дәріптеп жүрген адам Мұрат Абуғазы. Мына эфир бітейін деп жатыр екен, қазір бір өшірейін де қайтадан кіре қояйын. Yeah?